Жұмыс істеп, нәпақа табуға келіп, жан тапсырған Ердәулет Әлімовтің жасы небәрі 25-те болған. Ол Отырар ауданы Балтагөл ауылының тумасы. Шымкент қаласындағы құрылыс нысанының 11-ші қабатынан күндізгі 2,5 шамасында құлап кеткен. Содан кейін ешшимаған күйде жедел жәрдем келгенше жан тапсырған. Ал қазір қайғылы жағдай болған жерде құрылыс жұмыстары жалғасуда. Адам өліммен аяқталған оқиғаны мұндағы күзетшіден бастап қызметкерлерге дейін білет. Бас мердігер компания өкілдерінің сөзінше құрылысты қосалқы мердігер жүргізіп жатқан. Марқұм сол серіктестерге жалданып еңбек етіпті. Қандай да бір көмектер бола ма, мысалы, құрылыс барысын? Қойсаңшы, айналайын, мен сіздің сұранғаным болсын, қойсаңшы, ертен сөйлесекші, қазір мен жаназада тұрмын деп айттым ғой сізге. Аталмыш дерекке байланысты еңбек инспекциясы шұғыл жұмыс тобын құрып, бүгін тексеруге кірісті. Олар еңбек қауіпсіздігі заңнамасының қаншалықты сақталғанын және кеткен кемшіліктерді анықтамақшы. Талаптарының бұзылуы салдарынан көбіне орын алады енді. Енді осы алдағы 10 жұмыс күннің ішінде тексеру жұмыстары жүргізілгеннен кейін оның нақты қорытындысын айта аламыз. Ал тексеру комиссиясының қорытындысы полицияға тапсырылады. Қайғылы жағдай жұмыс берушінің тікелей кінәсінен болғаны дәлелденсе, заң алдында жауап береді. Жалпы жыл басынан бері Шымкентте әртүрлі жұмыс орнында 30 шақты жазатайым жағдай тіркелген. Оның ішінде 11 адам ауыр дене жарақатын алса, 4 жұмысшы бақилық болған. Сондықтан еңбек инспекциясы сақтық шараларын қатаң орындауға кеңес береді.